Қызылордада тұрғындар халықаралық маңызы бар тас жолдың құрылысы салдарынан зардап шегіп отыр. Ақсуат ауылдық округының Махамбетов және Наурыз мөлтек аудандарының тұрғындары Батыс Еуропа, Батыс Қытай автомагистралінің аспалы көпірі салынар кезде біз ескерусіз қалғанбыз дейді. Өйткені көпірден жан жаққа жол түскенмен аталмыш мөлтек аудандарға ешқандай тармағы бағытталмаған. Енді көлігі барлар Наурыз бен Махамбет ауылына бару үшін бірнеше шақырым ұзап қайта оралуға мәжбүр. Ал көпірді бойлай орналасқан халық қоғамдық көлік қашықтап кетті де балалардың қауіпсіздігіне алаңдайды. Мынарда қанша үй бар көпірдің мына бетінде де мына бетінде. Енді бұрада қазір біз қарап тұрсақ жас балдар бар, мектепке баратындар неге дейін барады, шіркейлінің көпірінің үстіне дейін барады маршрутқа міну үшін. Маршрутта айналмалы болып қалдық. Ана жерден қалай олар секіріп өтеді, осының бәрі қарастырылмаған да жолда. Мәселеден жауапты мекемеде хабардар. Олардың айтуынша 2008 жылы автомагистраль құрылысын жобалау кезінде аталмыш мөлтек аудандар болмаған, ал арнайы норматив бойынша үйлер күре жолдан кем дегенде 200 метр қашықтықта орналасуы шарт. Бірақ кей жерлерде бұл заңдылықтар сақталмаған көрінеді. Қазавтожол мекемесі басшысының айтуынша магистральдың Қызылорда облысы бөлігінен бір тәулікте 15 мың көлік қатынайды екен. Сондықтан халықтың алаңдаушылық орынды дейді. Енді облыс бойынша 5 жерден жаяу жүргіншілерге арналған аспалы көпір салынбақшы. Қазір деген бізде жобалау проектінің научно-исследовательский институт. Сол қазір жоба жұмыстарын жүргізіп жатыр. Біз қосымша осындай саламыз.